Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Біз енді бүгін тағы да лекциямызды ежелгі дәуірдегі костюмдеріміз туралы мәлімет береміз. Бүгінгі дәрісіміздің барысында ежелгі Вавилон костюміне тоқталып өтеміз. Дәрістің жоспары, бізде бүгін қарастыратын жалпы осы мемлекетке жалпы сипаттама және осы ежелгі Вавилон уақытындағы халықтың әсемдікке құштарлығы, сонымен қатар киім үлгілері мен түстеріне тоқталып өтеміз. Жалпы мемлекетке жалпы сипаттама тоқталатын болсақ, ежелгі Ассирия, Вавилон, Евфрат және Тигр өзенінің арасында орналасқан, яғни тұрғындар негізінен мұнда жер иеленумен, мал шаруашылығымен, қолөнер, жүн маталарын шығару және сауда сақтықпен айналысты. Ассирия, Вавилон өнерінің гүлденген дәуірі біздің дәуірімізге дейінгі 9-шы және 7-ші ғасырдың басы болып саналады. Мұнда сәулет, сұңғат және мүсіндеу өнері өте жақсы дамыды. Ассирия, Вавилон 1000 жылдықта біздің дәуірімізге дейін тауар өндірісі қарқынды дами түсті. Бұл өнерменен әйелдермен қатар ер кісілер де айналысты. Вавилонда түгел бір көшелер тоқыма өндірісімен айналысты деп айтуға да болады. Олар көлденең және вертикалды станоктары бар, ені 1-4 метрге келетін маталарды тоқып шығарды. Ассирия, Вавилонияда алғаш рет қоңыр, қызыл, пурпур, яғни қызыл деп атаған пурпур түсі ол теңіздің балшықтарынан алынған түстер болды. Және алтын жіпті мата түрлерінен киім маталарды шығарды. Қызыл түсті матаны шашақтармен әшекелеп, патша киімінде пайдаланды көбіне. Ал жоғары шенді адамдар шашақтары бар, енді мойын шалғыны иықтарына салып жүрсе, жай халықтар киімнің етегіне ғана шашақтар тағатын болды. Жалпы сонда байқауымызға болады, бұл ежелгі Вавилон киімдерінде шашақты бар киім үлгілерінде сән ретінде жақсы пайдаланды. Халықтың әсемдікке құштарлығына тоқталатын болсақ, мұнда халықтың эстетикалық әсемдікке деген құштарлығы археологиялық қазбалардан алынған, сондай ақ патша бейнелерін суреттеу техникасынан байқауға болады. Мысалға Ашурна Сирапал бейнесі суреттелген рельефте білек пен балтыр бұлшық еттері патшаның сымбатты әрі күшті дене тұлғасын көрсетеді. Бет әлпеті, толқынды қою шашы мен сақалы, мықты денсаулықтың көрінісі. Ал ерлер ұзын сақал, мұрт және мойлау қойып, оның көлемін ұлғайту үшін бұйралап та жүргетін болды. Шаштарын майдалап өріп, оның ұштарына бұйралап сәндеді. Көбінесе бастарына түрлі париктерді де қолданды. Киім үлгілеріне тоқталатын болсақ, ерекшелік мұнда ассирлықтардың негізгі киімі канди көйлек болып саналады. Көйлектің ұзындығы тізеге дейін жетті. Оның мұқын тұсында енді болатын белдікпен байланды. Киімге тағатын тағыншақтар мен сәнді әшекелер киімнің ұзындығы мен қабаты тұтынушының қоғамдағы орнын анықтады. Бір киіммен артық киімді тек патша ғана киюге рұқсат берді. Оның киімі жұқа және ақ жүннен иірілген жіппен тоқылған матадан дайындалып, түрлі геометриялық ой өрнектермен, алтын салпыншақтармен және қалың шашақтармен әшекеленді. Ал осы канди киімнің сыртынан патшалар қатпарсыз, бірақ шашақтармен, кестелермен әшекеленген сұлықтар киді. Алтын салпыншақтар күн мен айдың және жұлдыздың бейнесінде жасалынып, белгілі бір мәнге ие болды. Негізінен олар жеңсіз көйлекпен қысқа жеңді, мұқын тұсына байланатын шашақтар алған қысқа қаны сұлығында пайдаланды. Яғни оның алдындағы Египет костюмінде бұндай нәрсе болмаса, бұның ерекшелігінде шашақтар бене мына қысқа қаны сұлығын пайдаланғанын айтап өтуге болады. Әйелдердің туника көйлегі белшалғы мен жамылғы сұлық кейді. Ассириялық әйелдер көшеге шыққанда беттерін арнайы жапқышпен бүркеп жүрді. Киімге қосымша сән беру үшін моншақтар, аяқ пен қолға арналған темір сақиналар, орама білезіктерін тақты. Ассириялықтардың киімдері қондырмалы және шаршауланған киім түрлерінің үлгілерінен шықты. Ұзын немесе қысқа киім түрлері үлгілері бір немесе екі бөліктен ғана құралды. Міне мұнда суретте сол ассириялықтардың ерлер мен әйелдерінің көйлегін, киімдерін көрулеріңізге болады. Сонымен қатар ассириялық әскер адамдарының киімдеріне тоқталатын болсақ, олар өкшесі мықты әрі оның орама бауы бар сандал киді. Бастарына мыстан дайындалған бас киімдер басқа елдердің әскери киімдеріне қарағанда мықты әрі денені түрлі зақымдардан қорғап тұрды.
Патша ак кийизден жасалган тиару деп аталатын бас кийимди металл пластинкалар менен ашыкейлеп, маңдайына тагатын алтын тартпаны кымбат тастар менен жана шашактар менен сенделген. Мына сүрөттө карасаңыздар, бас кийимнин өзүн алдынан, жанынан мына темирден де жасалган, жүндөн жасалган бас кийим үлгүлөрүн көрүүбүзгө болот. Сонымен қатар ассирактар түрлі шалбарларды киді. О шалбарды кигенін мұнда біз мына ортада тұрған жауынгердің үстіндегі киімнен байқауымызға болады. Яғни мұнда патшаның киімдегі шаршауланған мұнда көк және қызыл түсті киімдердің үстіңгі киімде де басқа шаршаулар, астыңғы шаршауда астыңғы бел шалғысы көйлектің етек жағында қарасаңыздар қызылдан жасалынған түрлі боялған шашақтарды ерекше айтып көтуге болады. Сонымен қатар жиектемеде қолданған, қараңыздар, алтын түсті маталардан ол жерде бір киімнен артық киім деп отырғаны, осы бір үлгідегі киімнен артық киімдерді патша бірнеше түрлі киім үлгілерін киюге рұқсат берілген екен. Ал басқаларына сол бір үлгідегі киімдер, сол матасы да патшаның киетін маталарына қарағанда, мысалға солдаттардың немесе сол дәрежесі төмен адамдар олардың да матасы төмен болып саналды. Яғни ең жақсы киім, ең бағалы киім, ең сәнді киім ол тек қана осы патшаның киім үлгілерінде ғана болды. Сонымен қатар астында байқасаңыздар бұл жерде жиектелген киімдер. Мына артқа қарап тұрған екінші адамның да бел шалғы дейміз, жаңағы юбкасының төмен жағында жиектелген әдемі таспалар сияқты ерекше ой өрнектермен әшекеленген. Бірақ барлық жерде де осы шаршаулар, шашақтар пайдаланып отыр. Жалпы осы ассириялықтардың киімдерінің өзінде ерекшеліктері, яғни шашақтарға бізде де осы мода ағымында бүгінгі күнгі киімдермен де қарасақ, жастардың киімдерінде де, бас киімдерінде немесе көйлектердің етектерінде кейде шашақтарды бүгінгі күнде қолданып жүрген білеміз. Ал шашақтың өзінің сол тұстағы пішімін шығару ол бір ерекше болды. Майда әдемі шашақтарды, алтын жіптермен жасалған шашақтарды тігу өнері ол өте жоғары деңгейде. Бүгінгі күнгі қолөнер шебершілері осы шашақты түйудің өзінің тәсілдерін көрсетіп жатыр. Сондықтан да бізде алдағы уақытта және де киімнің келесі дәуірде қандай дәрежеде киімнің пішіміне, матасына қарай өрлеу кезеңдеріне және тоқталып өтеміз. Бүгінгі дәрісіміз осымен аяқталды. Назарларыңызға үлкен рахмет.